Сәлем, Еркетай тобының балақайлары! Бүгін біз машиналардың түрлерін үйренеміз. Дайынбыз ба? Кеттік! Бұл жеңіл көлік. Ол адамдарды жұмысқа, мектепке, қонаққа апарады. Көбіне қалада жүреді. Ал мынау автобус. Ол көп адамдарды тасиды және аялдамаларда тоқтайды. Бұл полиция көлігі. Ол қалада тәртіпті қадағалап, адамдарға көмектеседі. Мынау өрт сөндіру көлігі. Өрт шықса, осы машина дереу келеді. Ал бұл жедел жәрдем көлігі. Біреу ауырса, ең бірінші болып келеді және адамдарды ауруханаға апарады. Құрылыс орнында жүк көлігі жұмыс істейді. Ол құм мен материалдарды тасиды. Ал ауылда трактор көп жұмыс атқарады. Ол жер жыртады, шөп тасиды, шаруаларға көмектеседі. Міне, достар, машиналардың бәрінің өз жұмысы бар. Келесі сабақта тағы қызық дүниелерді үйренеміз. Сау болыңдар!